тоқтады, бір минут. Сұрақ болады. Сұрақ, жауап. Сұрақ, жауап деген нәрсе. Мен жауап бердім бе? Мен жауап бердім. Өткен шақ. Мен үшін қызық емес деген сияқты. Енді болашақта қалай қарайсың? Өткен шақ бәрімізге де қызық емес. Ситуация келетін болса, Жұмабек просто сұрақ ретінде сұрағын қойған болатын, бірақ Расул оны сұрағын толықтыру мақсатында ол мен негізі болашақта айтпай, қазіргі ситуацияны айт деген сондай өздеріңіз көрген боласыз, сондай мақсатта айтқан болатын. Бұл жерде екі ер азаматтың арасында болып жатқан жайт болғандықтан Расул да өзінің ойын дұрыс жеткізе алды, Жұмабек те өзінің сұрағын дұрыс жеткізе алды. Бұл жерде тек қана түсінбеген екі жақ бір-бірінің сұрағына нақты жауап алмады. Шымкентте маркетинг күшті дамыған ба білмеймін, әйтеуір өтіп бара жатсам шашлық жасап тұр екен адамдар. Үйленбеген қошқар дейді, соның еті жота мағасын бітіп тұр ғой. Қайырлы күн, қыздар, қалайсыздар? Біз Алматыға келіп, енді кеше күшті демалып алдық. Енді өздеріңіз көргенде кеше Елшін Жанеркенің бриллианттарын сіздерге ұсынған болатынбыз. Сөйтіп менің одногруппницаларым, одноклассницаларым жазып, Аружан деген, біз деген үлгермей қалып, түнде көріп жатырмыз сторисын. Неге сатылым жабылып қалды? Пожалуйста, ашшы деп жатыр. Мен айтамын, менің қолымда емес, ол Елшін Жанеркенің қолында. Енді сұрап көрейін деп таңертең хабарласам, бүгін уже Астанаға кешке ұшамын дейді. Сөйтіп біз деген бүткіл жұмысымызды тастап, Жанеркенің үйіне келдік. Енді сұрауға, пожалуйста, хотя бы бір күнге жалғастырайықшы продажаны деп, сол көрекеніп кеттік. Ассалаумағалейкум, рахматулла баракату. Сода кетіп баратсыз ба уже? Я мен сізге айттым ғой, сізді күтіп тұрмын, одан кейін мен сразу заттың. Нешеде сізде самолет? 5:30-да. Уже мен 4-те үйден шығуым керек. Давайте ондай болса бір жарты сағатта үлгеріп тастайықшы, пожалуйста. Ана жақта мен өзімнің класстастарым сұрап жатыр ғой, ана жерде сұмдық, мамамызға алып қалайықшы, үлгерейікші деп. Сен мынандай жалынғаныңа мен вообще не алмадым. Идея тастады ғой маған, пожалуйста, бір соңғы сатылым айтып сегізінші мартқа деп. Болды, жүріңіз. Дайынсыз ба, сіз дайын болсаңыз дайын. Кеттік. Бәрін дайындап қойдым. Ойбай, дайын тұр екен ғой уже сізде. Мен ана жұмысқа келген сондай адам ғой. Айтты ма, жарты сағат тік бәрін істеп дайындап қоя қоямын. Мен айтып жатырмын ана жерде, біздікілер енді директім ужас шулап жатыр, қыздар, мамамызға алып қалайық. Подругам жазды маған. Мен басқа блогерден алған едім, қымбат алып қойыптым, еще даже подарок берген жоқ, тек бриллиантын өзімнен алдым. Бар екен, бізде ондай бос яшық жоқ. Бізде iPhone, Dyson, кредит жабы 100 мың, 500 мың. Еще ең кемі 10-15 мыңның Шопард, Луи Виттон, Зелинский, Интрига Диало сияқты 15 мың парфюм барады. Спиртсу емес, кәдімгі иісі күшті парфюм. Еще мынандай наборлардың өте көп өзім жағып алдым міне бүгін набор. Кеше Жанеркенің берген косметикасымен бүгін бояндым мен, кстати. Бәсе парфюмді мүктіп, молодец, риза болып тұрмын. Осылай сыйлыққа бергенде тағап жүрсе риза болып қаласың ғой. Күшті жарасты. Одан кейін мен қарап жатқаным, мына бриллианттарды көбісі енді тек құр бриллианттың өзін алады. Жанеркені білетіндей, Жанерке даже өзі пайда көрмесе де оқырмандарым алсыншы, көрсінші дейді. Кәдімгідей оптым бағаға да өздеріңіз алып сатсаңыздар да, өзіңіз кисеңіздер, подарыққа берсеңіздер де ұялмай негізі бриллиант енді бүткіл жерге сыйлыққа беруге болады ғой. Ал енді мен саған супер акция жариялап қойдым, соны айтып жүрейік.